Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы файлдық жүйелер. Компьютердегі барлық ақпарат белгілі бір тәртіппен орналасады. Ол тәртіп файлдық жүйе деп аталатын арнайы жүйенің көмегімен қамтамасыз етіледі. Файлдық жүйенің негізгі нысандары файлдар, бумалар және жарлықтар. Әр файлдың атауы болады. Windows операциялық жүйесінде файл атының ұзындығы 255 символға дейін болуы мүмкін. Файлдың атын жазғанда келесі символдарды қолдануға болмайды. Файлдың атауының жазылу ережесі бағдарламалау тілі мен оның мақсатына байланысты. Файлды 1-ден 8-ге дейінгі таңбалар тізбегінен таңдап алу керек. Атау соңына нүкте таңбасын қойып, одан әрі 3-ке дейінгі әріптерден сандардан тұратын қосымшаны енгізу файлдармен жұмыс істеуді жеңілдетеді. Бағдарламалау тілінде құрылған бағдарламаны дискіге жүктеу үшін оған түрі көрсетілмеген атау беруге болады. Яғни бұл кезде компьютердің өзіне сәйкес бас, пас, XLS тағы басқа автоматты түрде атауға қосып жазылады. MS-DOS операциялық жүйесінде файлдарға автоматты түрде қосатын кеңейтулердің стандартты кеңейтулер келесі түрлері берілген. Сыртқы құрылғылардың драйверлері жүйелік файл кеңеймесі, операциялық жүйеде жазылған командалық файл, мәтіндік файл, DOS басқарумен тікелей орындалатын файл, Basic тілінде құрылған бағдарлама файл кеңеймесі, Pascal тілінде құрылған бағдарлама файл кеңеймесі, орындалатын файлдың резервті көшірмесі, яғни файлды дискіге жүктеу кезінде жүйе осы файлдың резервті көшірмесін автоматты түрде жүктеу және атауына кеңейтілуі жазылып қойылады. Бумалар ағашы көрсетілген. Компьютер құрылғыларына стандартты атаулар берілген. Пайдаланушылар құрылғының кеңейме атауларына өз файлына кеңейтілу ретінде енгізе алмайды. Дискіге жүктеуде файлды тез табу үшін файлдар бумасы қолданылады. Бума дегеніміз арнаулы атау берілген дискілік файл. Дискіге жүктелген әр файлдың аты қанша байт орын алатыны, дискіге енгізілген календарлық мерзім мен тәулік уақыты, бұларды файл сипаттамасы деп атайды, және оны дискіге жазылған орны белгілен қойылған жазулар тіркеледі. Бумалардың суреті бейнеленген. Файлдар қарапайым, арнайы және файл каталогтар түріне жіктеледі. Қарапайым файлдар өз кезегінде мәтіндік және екіліктеп бөлінеді. Мәтіндік файлдар ASCII кодпен белгіленген символдар тізбегінен тұрады. Бұл құжаттар бағдарламалардың бастапқы мәтіндері болуы мүмкін. Мәтіндік файлдарды экран бетінен бағдарлап баспаға шығаруымызға болады. Екілік файлдарда ASCII кодтар қолданылмайды. Олар күрделі ішкі құрылғыға ие. Мысалы, бағдарламаның объектілі коды немесе мұрағат файлдар. Арнайы файлдар енгізу-шығару құрылғымен байланысты келетін файлдар. Олар тұтынушыға қарапайым жазба командалары мен файлды оқу командаларын қолдануымен енгізу-шығару әрекеттерін орындауға мүмкіндік береді. Арнайы файлдар енгізу-шығару құрылғылары іспеттес блок бағдарланған және байт бағдарланған деп жіктеледі. Каталог бұл бір жағынан тұтынушының кейбір пайдаланулары салдарынан біріктірілген файлдар тобы. Мысалы, ойындарды біріктіретін файлдар, бағдарламалық пакетті құрайтын файлдар. Ал екінші жағынан файлдар тобы жөндегі ақпаратты құрайтын файл болып табылады. Каталогта құрамына кіретін файлдар дізімі еніп файлдар және олардың сипаттамасы арасында сәйкестілік орнатылады. Оларды атрибуттар деп атайды. Түрлі режимдерге арналып дискіде ашылатын бумалар көп болады. Сондықтан олардың атаулары жазылған дискіні негізгі немесе түбірлік деп, онда жазулы дізімді ішкі дізім деп атайды. Командалық негізгі жүйелерінің бірі бума құру, файлдар тиелетін дискінің орындарын белгілеу, оларға файлдарды жүктеу немесе олардан оқу, файлды бір дискіден екінші дискіге көшіру, оған жаңа ат беру немесе оны жою. Дискілік файлдарды және амалдар жүйесінің файлдарымен жұмыс істеу тәсілін файлдық жүйе деп атайды. Түрлі файлдық жүйелерде атрибут ретінде түрлі сипаттамалар қолданылады.
мысалға рұқсат етілген қол жеткізу туралы ақпарат, файлға қол жеткізу паролі, файл иесі, файл жасақшысы, тек оқуға арналған белгісі, құпиялы файл белгісі, жүйелік файл белгісі, мұрағат файл белгісі, екілік символды белгісі, уақытша процестің аяқталуынан соң жойып тастау, блоктау белгісі, жазба ұзақтығы, жазбада кілтті жолға нұсқау, кілт ұзақтығын құру, соңғы қол жеткізу, соңғы өзгертулер енгізу уақыты, файлдың қазіргі көлемі және файлдың максималды көлемі. Бумалардың түрлері, жүйелік бумалар, оларды жоюға немесе басқа терезеге орнын алмастыруға болмайды. Жұмысшы бумалар тұтынушылардың өздері құрады. Оларға Windows-ге рұқсат етілген амалдардың бәрін қолдануға болады. Мұндай бумаларды олардың белгішелерін екі рет шерту арқылы ашады. Бумалар бірінің ішіне бірі орналасуы мүмкін. Мұндай құрылым бұтақталу, иерархия деп аталады. Компьютерлердегі S, D, E және тағы басқа латын әріптермен белгіленген дискілер бар. Әр дискіде өздерінің жаңа файлдармен бумалары бар. Бұтақталған файлдық құрылымның файлды табу үшін осы файлға дейінгі жолды көрсету керек. Файлға дейінгі жолды дұрыс көрсету үшін оның өзі кіретін дискі мен бумаларды тізбектеп көрсету жеткілікті. Жарлық программаны тез іске қосуға, немесе файл мен буманы тез ашуға арналған әрбір программа орнатылған кезде оның жарлығы жұмыс үстелінде және бос мәзірде орналасады. Бұл жағдайда программа жарлықты тышқанмен екі рет шерту арқылы іске қосады. Жарлықты файлдан немесе бумадан ажыратуға болады. Жарлықтың сол жақ бұрышында сілтеменің суреті тұрады. Егер орындалатын жүйелік файлды жойсақ, онда программа жұмыс істеуін тоқтатады. Ал егер жарлық жойылса, программаға ештеңе болмайды. Тек жаңа жарлық құру керек. Егер флешкаға жарлық көшірілсе, онда басқа компьютерде файлдар ашылмайды. Ақпаратты тасымалдау үшін жарлықты емес файлдың өзін көшіру керек. Файлдарды қорғау және сақтау. Файлдық жүйе барлық басқару жады жүйесінің бір бөлшегі сыртқы жадыда сақталған. Оның міндеті көбінесе файлдарды басқару болып табылады. Қолданушыларға ақпаратты бөлу бақыланады. Файлдар жүйесінің құрамы. Файлдық жүйеде операциялық жүйе ядросына енетін құрамдары кестелерді құрайды. Кіру тәсілі файлдарда сақталатындарға нақты мәліметтер мүмкіншілігін анықтайды. Файлдарды басқару, топтасып қолдану және қорғау файлға сақтауды қадағалайды. Сыртқы жадыны басқару, сыртқы жадыда файлдарды сақтауға, орындауға орналастырады. Дәрісіміз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.